Саламатсыздар ма? АСП тексеру үшін eGov приложениесін көшіріп, номеріңізді жазып, одноразовый кодпен кіресіз және де «Популярные услуги» ға кіріп, төменге қарай түскен кезде «Все услуги» дің ішінде «Льготы» деген тұрады. Оның ішінде төмен қарай түссеңіз, «Заявители, получатели адресной справки» дейді. Осылай «Заказать услугу» дейді, 15 минут дейді, бірақ сіз қарай берсеңіз болады, 2-3 минуттан кейін уже жауабы шығады. Сіз АСП аласыз ба, алмайсыз ба? Бұл жерде қанша алатыныңыз көрсетпейді. Қанша алатынын тек тапсырған жеріңізден ғана көре ала, сұрай аласыз және көре аласыз. Мұнда тек сізге тағайындалды ма, тағайындалған жоқ па, тек соны ғана көрсетеді. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Лайк басып, подписаться етіңіздер және достарыңызға таратып қойыңыздар. Бай болыңыздар, бақытты болыңыздар, сау.